Армыс ардақты ағайын, ант қабылдауда ұятқа алған жаңа министрлер неде бақталды? Барлық күшігерімді мен білімді жұмсауға, мемлекеттің конституциясы мен заңдарын қаттан сақтауға. Шенеуніктер ант беру сөздер неге жаттап келмейді? Ұлтаралық және конфессияаралық татулық принциптерін ұстануға, Қазақстан халқына адал қызмет етуге. Бас эколог Сулейменова ханымды жұрт неге сынап жүр? Если у вас говорят за спиной, значит вы идете впереди. Асхат Уралов кімнің арқасында министр боп кетті? Адамның жалпы ниеті дұрыс болса, ниеті шынайы көңілі ақ болса, Алла тағала жолын өзі ашып береді. Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшынды жауап алдағы 10 минутта. Ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызға сөзбе-сөз бағдарламасы. Алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Жаңа жылды жаңа қызметтен бірден ведомство басшысы болып шыға келген бес су жаңа министр әдеттегідей қазақ халқы алдында серт берді. Олар үкіметтің биылдыққа алғашқы отырысында отанға адал қызмет етуге уәде берді. Шенеуніктердің ант қабылдауы бұл жолы да шпаргалкамен өтті. Қазақстан Республикасының халқы мен президент алдында өз отаным, Қазақстан Республикасының экономикалық және рухани даму ісіне. Есқараев мырзаға қарап, белгілі мақалды сәл-пәл өзгертіп, алғашқы түйенің жүгі ауыр деген-ақ келіп тұрады. Бір-екі ауыз сөзді жаттамай, қағаздан оқып беруден ұялмаған ол, ант беруге қатты асыққанға ұқсайды. Маскасын шешпестен бірден мінбеге жүгірді. Бірақ оған бола еш саспады. Барлық күшігерімді мен білімді жұмсауға, мемлекеттің конституциясы мен заңдарын қаттан сақтауға, Қазақстан халқына адал қызмет етуге, өз елінің мемлекеттілігі мен дүниежүзілік қоғамдастықтағы беделін нығайта беруге салтанатты түрде ант беремін, ант етемін. Азамат Мырза ресми отырыс жиындардан бөлек жерлерде де үнемі асығып жүретін сияқты. Журналистердің сұрағына жауап бермей, тайып тұруды жөн санайтын көрінеді. Жаңа қызметке келмей жатып әділет министрі ай сарасын іздеген Қылышбек атаны білгерді. Только скажите, пожалуйста, господин министр, все-таки. Все, да? Нет, не все. Айсара не все. Не, я уточню. Да. Барды бар жоқты жоқ деп айтпаймын. Айсара деп атымды өзгертемін ау деймін осы. Азамат Несіпбайұлының түйдей құрдас әріптесі индустрия министрі ізін суытпай мінбеге шығып, қолын конституцияға қойып ант берді. Қарабаев мырза алдыңғысынан оза шаппат, ерекшеленбет, ел қатарлы болғысы келген оның парақсыз күні қараң екенін көрсетті. Мемлекеттің конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға өзімнің барлық іс-әрекетімде заңдылық пен әділеттік, азаматтық, ұлтаралық және конфессияаралық татулық принциптерін ұстануға Қазақстан халқына адал қызмет етуге салтанатты түрде ант беремін, ант етемін. Осылайша вау дегізер дүние болатынан үміт үзіп, жаңа министрлер әйтеуір ежіктемей, тілді мазақ қылмай, сауатты оқып бергенін өзіне риза болып, шүкір дей бергенде оқу ағарту министрі түсініктің тонын теріс айналдырды. Ант берудің тамаша үлгісін паш етті, жатқа соқты, ішкі тебіреніспен жеткізді. Өз отаным Қазақстан Республикасының экономикалық және рухани даму ісін дамытуға бар күш жігер мен білімді жұмсауға, Қазақстан халқына адал қызмет етуге, өз елімнің мемлекеттілігі мен дүниежүзілік қоғамдастық алдындағы беделін нығайтуға салтанатты түрде ант беремін, ант етемін. Ендігі бар үміт жастарда. Шаршамаған, жалындап тұрған қос министр жарқ ете ме десек, бір-екі ауыз сөзді жаттап беруге шамалары жетпей қалған сияқты. Қазақстан Республикасының халқы мен президенті алдында өз отаным Қазақстан Республикасының экономикалық және рухани даму ісіне барлық күш-жігер мен білімімді жұмсауға, мемлекеттің конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, өз елімнің мемлекеттілігі мен дүниежүзілік қоғамдастықтағын беделін нығайта беруге салтанатты түрде ант беремін, ант етемін. Жаттап келгенде сыңай танытқан 32 жасар бас эколог Зүлфия Сүлейменова ет жемейтін болып шықты. Тон кимей, жануарларға сыналған опадалап жақпайды, зообаққа да бармайды. Я его не ношу, не ношу я его принципиально, потому что я считаю то, что гуманное отношение к животным, оно должно начинаться с людей, с нас самих, поэтому я не ем мясо, я не ношу мех, я не пользуюсь косметикой, которую тестировали на животных.
я ее не покупаю. Я не хожу в зоопарки, я не хожу в дельфинариумы. Это мое личное такое решение. Ең жас министр атанған Сүлейменова ханым қоғам тарапынан түрлі сын пікірлердің астында қалды. Бірақ мұндай өз айтпақшы хейттерді жылы қабылдайды екен. Мен жайлы айтса, демек алдамын деген ойда. Не бывает так, что всегда все хорошо и всегда все позитивно и радужно. Всегда бывает и негатив, и завистники, и, скажем так, хейтеры. Поэтому я думаю, что к этому нужно относиться по-философски. Есть одна такая замечательная фраза: если у вас говорят за спиной, значит, вы идете впереди. Поэтому я думаю, что если постоянно оглядываться на завистников и негативные комментарии, то можно в них утонуть и ничего не сделать. Зульфия Булатқызы бас эколог ретінде қоқыстарды сұрыптауға шақырмақшы. Көлікті автобусқа алмастыру қажеттігінде насихаттап әлек, бірақ өзі бұған құлақ аса ма жоқ па белгісіз. Я, в принципе, сортирую мусор, обучалась в Японии, поэтому у них очень сильно развита сортировка, скажем, привычка осталась. А где-то, конечно, это вопросы, скажем, больше использования общественного транспорта, где-то, конечно, по служебной необходимости личный транспорт имеется, тем не менее, служебный транспорт. Тем не менее, например, вне рабочее время это общественный транспорт, отдавать приоритеты. Ал ант беру рәсімін Абаевтың орнына келген жаңа министр Асхат Оралов аяқтады. Ол да еш қиналған жоқ, аспай-саспай параққа қарап қойып серт берді. Салтанатты түрде ант етемін дегенін есептемегенде қағаздан тек жетірет басын көтерді. Әтеуір зудыратып оқып шықты. Мемлекеттің конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, өзімнің барлық іс-әрекетімде заңдылық пен әділеттік, азаматтық, ұлтаралық және конфессияаралық татулық принциптерін ұстануға, Қазақстан халқына адал қызмет етуге, өз елімнің мемлекеттілігі мен дүниежүзілік қоғамдастықтағы беделін нығайта беруге салтанатты түрде ант беремін. Ант етемін. Оралов мырзаның тыңнан келе қоймағанын жұрт жақсы білет. Аманат партиясының бұрынғы хатшысы мына видеомен де есте қалды. Тоқаев Қасым Жомарт 82,145%. 80 кейін жұрт Асхат Оралов таза еңбегімен емес басшыларды қолдап қолпаштау арқылы көтерілді деп сынады. Қол соғыңдар деп ишарат білдірген мәдениет пен спорт ведомствосының жаңа басшысы шын ниетпен жұмыс істейін дейді. Әлгі видео шынайы деуден тайынбады. Ол шынайы көзі болған жоқ, біз жасандыққа да жол берген жоқпыз, ол шынайы эмоция болды. Мыңдаған шара өтті, өзіміз уайымдап тұрдық. Осында жетістік болғанда қазақстандықтар бір ауыз шын айтқанда көбі, жартысынан көбі 80%-ға жуық қолдағанда біз өзімізді қуандық. Түнгі 12-де экзит пул нәтижесі болды, сондықтан да ол оңай шара емес. Я, сондықтан да біз шынайы эмоциямен, бірақ ол ешқандай... Енді ол қаншама сұрақтар болды, шын айтқанда біз ол видеоны әдей жасаған жоқпыз ғой. Бастысы ниет дұрыс болсын, шынайы көңіл болса алынбайтын қамал жоқ, армандар орындалады. Оралыша ой толғау осындай. Адамның жалпы ниеті дұрыс болса, ниеті шынайы көңілі ақ болса, Алла Тағала жолын өзі ашып береді. Это я в этом глубоко убежден. Мечты реально сбываются, реально все возможно. Ниет болу керек, тәртіп болу керек, еңбек болу керек. Енді ниеті түзу болса, көңілі ақ болса, Алла Тағала өз жолын ашып береді. Оған ешқандай күмән болмау керек. Бірақ жауапкершілікті басқа біреуге сілтеуге болмайды. Потом мы привыкли, әйтеуір все виноваты, кроме нас. Акимат виноват, депутат виноват, министр, сосед, нағашы, қайын, жұрт, құда-мұда, бәрі виноват, бірақ мен красавчик. Не десек те, министр мырза бала күнгі арманына бір табан жақындады. Поближе познакомиться с президентом. И хотя бы один день, хотя бы один день пробыть рядом, чтобы прочувствовать, понять. Ну, это очень такой интерес, мечта детства. Ал сіз бұған не дейсіз? Пікіріңіз біз үшін өте маңызды. Айтарыңыз болса, біздің YouTube-тағы ресми парақшамызға кіріп, осы видеоның астына комментарий қалдырыңыздар. Бірге талқылаймыз. Хабарымыздың кезекті санынаса лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, мен өздеріңізбен қоштасамын. Жақсылықта жолығайық.